ертегі ыбырай сарин. әже қиналмасын дедім сейіт орам үстінде жүгіріп бара жатқанда бір арбалы келіп байқаусызда соғып кетіп аяғын сындырыпты ойбайлап жылап жатқан баланы көріп шошынғаннан анасы есінен танып қалыпты та. мұны көрген соң сейіт жыламақ түгілі сынған аяғын орнына салып таңып жатқанда да дыбысын шығармай қабағын да өндемей, үндемей сонда сынықшы кісі аяғың ауырмай ма қабағыңды да жытпайсың деп сұрады сейіт анасы шығып кеткен соң демін алып сынықшыға сыбырлап айтты дейді ауырмақ түгілі жаным көзіме көрініп тұр бірақ менің жанымның қиналғанын көрсе анам да қиналып жүрмесін деп шыдап жатырмын деді